Осы апта негізі бір интрига аптасы болды. Я апта басталғалы келе ме, мойындай ма, қабылдай ма деген сұрақтар өте көп. Орала ма деген мысалы, бүгін сол интриганың сұрақ жауабын бердік, оралды ғой деймін, оралды. Енді қазір Құндыз көбінесе тиісетін едіңіздер ғой жаңағы мұрынмен сөйлейсің деп. Енді Құндыз қалай сөйлейді екен? Дауысын естіп көрейікші бүгін. Қалайсың Құндыз? Амансың ба? Шахмырза, мен қай жерімді жапсаңыз да сөйлей береді негізінде. Сол себепте менде барлығы жақсы. Бүгін жауапкершілік танытып айтқан уақытымда келдім. Жаңалықтарымыз Да, ортаға шыққанда айтамыз, бұйыртса. Жаңалықтарыңды айтасың ғой, бірақ ота қалай өтті, бәрі жоспардағыдай өтті ме? Бір байқасам, кәдімгі бір сторис саласың, дене қызуым көтеріліп жатыр деп, екінші сторис саласың, көзім көгеріп жатыр деп, біреулер бұрып кетті ме деп. Жақында мен ойлағанмын ғой, бұл ота негізі жеңіл өтіп кетеді деп. Бірақ жеңіл өткен жоқ. Маған 2,5-3 сағат деп айтқан, бірақ менікі 4 сағатқа созылып кетіпті. Бірақ менің қалаған мұрнымды жасады деп айта алмаймын, өйткені бетіммен мен қалаған мұрным екеуі сәйкес келмейді, ойшым. Өйткені бетіммен де адам өз сәйкес болу керек қой, мұрнымен құлағы сәйкес болу керек екен, соған байланысты жасап берді, бірақ өзгеріс бар. Ота қиын өтті деп маған дәрігер ғана айтты, маған қиын өткен жоқ, өйткені ұйықтап аттым, наркоз. Оянғаннан кейін бірнеше адамға звондаппын. Ол да бір қызық. Оянғанда өзіңнің есіңде жоқ. Ол списте кім бар екенін естісеңіздер таң қаласыздар. Кім? Бейсаналы түрде кімге хабарласыпты Құндыз? Негізінен мен түсінгенім бойынша мен телефонды қолыма алғанмын да, кім маған хабарласты, сол адамға хабарласқан болып тұрмын ғой. Оның ішінде Нұрсұлтан бар, мамам бар және Әділет бар. Данияр? Мен таң қалған жоқпын, өз басым білмеймін. Данияға хабарласпадым жоқ. Данияға хабарласпадым? Иә, бірақ мен Әділеттен сұрадым, мен әйтеуір артық ештеңе айтқан жоқпын. Жоқ, тек қана маған уақыт өткізу керек, 2 сағат уақыт өткізу керек деп айтыппын. 2 сағат ұйықтамау керек, маған біреумен сөйлесу керек, сендер звондапсыңдар ғой дегендей қылып айттың дейді да. Типа соңғы 3 адамды көрген екенмін, соған хабарласқан болуым керек. Болды, одан кейін барлығы жақсы, тек демалу қиын екен өте. Енді Камила ханым түсінеді ғой. Мұрын жабық тұрған кезде ауызбен демалғандықтан тамаққа суық келеді ғой, ангинам ісіп, сонымен температурам көтеріп 3-4 күн қатты қиналдым. Кеше мұрыннан жаңағы артық дүниелерін алды, жаңағы силикон дейді ма, соларын алып сады. Қазір мұрынмен демалып отырмын, бірақ толықтай емес тоже. Толықтай емес әлі. Иә. Бірақ сен отаның ойдағыдай өтпегенін қайдан білесің? Шешіп көрсетті ма ондағы? Ол кісілер маған айтты, және де өздеріңіз бірінші стористарына салыпты сөйтіп. Өте қиын ота болды деп, одан кейін маған келіп айтты, Құндыз, ота өте қиын болды деп. Және де ең қызығы, бір күннен кейін үйге қайтқаннан кейін мен бір саным ауыра бастады да аяғым. Мен түсінбеймін, неге мүмкін мен дұрыс жатпадым ба деп ойлап, сөйтіп аяғым санымды ашып қарасам, аяғыма кәдімгі екі жерден укол салынған екен да. Систем кәдімгідей қиын болғандық соншалық жидкіс дейді ғой, аяқтан жидкіс алынып мұрынға құйылатындай состояниеға дейін барыпты, бірақ қазір жақсы енді. Аяқтан жидкіс алып мұрынға саннан алады екен, иә. Ондай нюанстарын білмейді екенмін. Мәссаған, не деген азап десеш, тып тыныш, Құдай берген мұрынмен жүре бермейсің бе оған? Сол ғой, Шахмырза, ең қызығы, екі мұрнымның дөңгелектері екі түрлі қазір, өйткені отек деді енді. Мен өте қатты үміттенемін, что ол отек жай ғана, ісік. Ал болмаса ше? Болмаса, қайтадан жасап береді. Тағы да отаға жату керек болады, ә? Жасап береді, орнына қойып береді шығар. Бірақ ісік деп айтты. Мәссаған, егер мысалы жай ғана ісіну болмаса, онда қайтада дота, сонген айттың ғой Майкл Джексон тағдырын қайталайсың деп. И так та мені Майкл Джексон деп айтады оқырмандардың барлығы. Мен ең қызығы бар ғой, ой, сенің мұрның деген картошка, дәу-дәу деп айтқан оқырмандар, кәдімгідей мені уайымдап жазып отырды, Құнды жаным, аман есенсің ба, не үшін жасаттың осы мұрынды деп жазған. Сен айтқан үшін жасаттың демейсің ба? Оқысам, сол адам осыдан бір жыл бұрын сөйтіп жазған екен. Бетіңнен мұрның бірінші көрінеді депші. Мен айтамын, қандай істер деймін да, мысалға маған сол пікірлер әлде қайда әсер етті ғой. Әйтпесе мен өзім осы уақытқа дейін жүре бердім ғой, тыптыныш сол пікірлер болмаса. Не болса да қайырлысы болсын, бірақ өте қызық тізім, иә, негізі сен таңғалған жоқпын деп отырсың ғой. Яғни бейсаналы түрде наркоз әлі кетпеген кезде, яғни үш адамға хабарласады, және бұл адамдар хабарласқаннан кейін қайтадан хабарласты ма, жоқ әлде бұл бейсаналы түрде шынымен де бір психологиялық тұрғыдан және жүрегі, ми жұмыс істемейді ғой, жүрегімен кәдімгі ең жақын адамдарды мойындауы ма? Енді Нұрсұлтанның болуы таңсық дүние емес, анасының болуы таңсық дүние емес, үшінші адамның болуы маған бір қызық болып тұр. Даниярға да қызық болып тұрған шығар, екеуін ортаға шақырайық, келіңіздер.
қақсың? Я, неге? Сенің әнің 5-ші маусымда басталды. Сол әнге оралғың келіп жүр ме? Кетті лақты деп. Шынымен де енді кетті лақты болыпты енді. Шақмыса күдіртпеңізші, ана қайтадан сосын жыртылып кетті, жайылып кетеді сосын, қайтадан жасату керек болады. Жарайды, күлдіртпеуге тырысам, бірақ енді негізі күлкілі тақырып емес, иә? Неге Данияр сен хабарласты? Жоқ әлде сен хабарласпадың? Такс, сен кетіп қалғаннан кейін келесі күн жасады емес па? Бәріне сәлем ең әуелі, мен бір айтатын нәрсем бар еді. Айтайыншы, осы бір екі күн бұрын менің әкемнің мамасы қайтыс болған еді. Менің апам, яғни, сондықтан жаңағы Өзбекстандағы, Қарақалпақстандағы барша ағайындарға, мамамның, әкемнің туған туыстарына, жаңағы ағайындарына, өзі 10 ағайынды болады, солардың бәріне көңіл айтамын. Әжемізден айырып қалдық. Сол кішкене бір не болып тұр. Сондықтан әке, ешқашан еш мойымаңыз, өмір алдыда сіздің үмітіңізді ақтаймыз. Аман есен барып келіңіз ауылға деп айтқым келеді. Дұрыс, біз де қосыламыз, артық айырлы болсын. Енді әжеңнің жасы қанша деді? 77-де ғой деймін. 77-де? 80-ге. Артық айырлы жаны жанатта болсын деп тілейміз. Сондықтан бұндай дүниелердің барлығын уайымдайтын уақытым да көңіл күйімде болған жоқ деп айтатын шығарсыз. Жоқ, әрине ол кішкене көңілді түсіретін жайт, бірақ Құндызбен болған нәрсе ол одан бұрын болды, жаңағы нәрсе. Құндызбен енді қалай айтса болады, осында бір ота жасатқаннан кейін бір мазасын алмайын деген ой болды менде негізі. Және өзімнің жеке мәселелерімді шеше берейін деген сияқты, бірақ әрине WhatsApp желісін жазып тұрдық. Сондай нәрсе. Бірақ енді мені бір Құндызға сразу айтқан мен. Өткенде де таныстық болып, ұсыныс тасталғаннан кейін, бір екі күннен кейін де маған әділет жайлы да әңгімелер болады. Адамдар жазып жатыр, әділет үйтіп айтып жатыр екен, бүйтіп айтып жатыр екен. У них ничего не получится деп айтып жатыр екен деген сияқты бір. Мен Құндызға айттым, егер вообще маған ондай нәрселер ұнамайды. Егер мен бір қызға бір ниетімді білдіріп таныстық ниететін болсам, онда жаңағы өткен адамдар сондай бір араласқанын қаламаймын. Тем более әділет Құндыздың өзіне де айтқам, дұрыс жағынан түсінетін шығарсың деп деген сияқты ойдамын. Ойда дұрыс түсінетін шығарсың дедім да енді. Сіздер де мені дұрыс түсінетін шығарсыздар. Сондықтан максималдық тұрғыда әділеттің біздің таныстыққа араласпаса екен деген бір өтінішім бар. Иә. Yeah. Бірақ бұл жерде қараш, әділеттің араласуы болатын болса жарайды. Біз мысалы оны әділеттің бір жазғанын немесе бірдеме айтқанын талқыламауға дайынбыз. Әрине. Бірақ дегенмен бұл жерде бейсаналы тұрғыдан қызық бір факт болып жатыр ғой, яғни қараш. Яғни адамның миы жұмыс істемейді. Ол жаңағы рефлекс тұрғысынан автоматты түрде үш адамға хабарласады. Және ол үш адамы Нұрсұлтан, анасы және әділет. Жарайды, оған ол сұраққа қазір жауап берерден бұрын, мынандай бір сұраққа жауап берші, мысалы, сендер қазір танысып жатсыңдар. Құндыз қайтып келгенше әділет деп қой, түф, болмайды деп айтуға. Құндыз қайтып келгенше Данияр біздің қасымызда отыра тұрсын деп келістік. Данияр ән кәдімгідей сенің қал-жағдайының хабаршысы ретінде отырды. Бірақ дегенменен сол таныстық эфир сыртында қалай өрбіп жатты, біз көбінесе білмейміз. Бәлкім болған да шығар, бәлкім болмаған шығар. Мен білетінім, мысалы, Нұрсұлтан үйіне барып, анасының қолынан жаңағы беш бармақ жеп, кәдімгі қал жағдайын сұрап, бір 5-6 апельсині болса да апарып беріп, жаңағы сөйтіп қамқорлығын көрсетіп жатты. Көп сен ауруханада, палатада ұзақ жатқан жоқсың, ары кетсе бір күн. Содан кейін бірден үйге шықтың. Бір жағынан мен ойладым да, Данияр бәлкім қысылған шығар анасының жаңағы алдына бірден баруға деп. Бірақ деген мен мысалы қазір енді дамыған заман ғой, жаңағы курьермен жеткізуге болады деген сияқты бір сондай. Бұл нағыз ерлік жасайтын кезең ғой жігіт үшін. Қыз кәдімгі ота жасатып үйінде емделіп жатқан кезде нағыз көңілінді білдіріп, бір көңіл күйін көтеру үшін бір ерлік жасап, терезесінің астында бір серенада айтып, гүл шоқтармен кәдімгі сөйтіп бір көрсететін және қыз бағалайтын дүниелер бар ғой. Бұл бір жағынан жақсы, өйткені қыздың жүрегіне жол табу жеңілдеу болады осындай сәтте. Өйткені өзінің жаны қиналып жатқанда қасынан бір қамқорлықты сезсе, яғни болашаққа деген
үмітті арта берсек болады деп ойлаймын. Сондай қадамдар болды ма сенің тарапыңнан? Енді әрине, ол сіз дұрыс айтасыз. Мен Нұрсұлтан менде хабарласқан едім. Өзім барып тұрғанда бір түрлі болатын еді. Үйде анасы бар деген сияқты. Нұрсұлтан как раз ол кезде бара жатқан екен. Бірақ мен ертесі күні жаңағы қолдан келгенше жаңағы кішігірім заттарын жіберген болатынмын. Енді бірақ мен максималды тұрғыда құндызын бір қалай айтсам болады, мазасында көп алғым келген жоқ, өйткені ауыр жатқан білмеймін, енді өзім сөйтіп ойладым бәлкім. Бұл дұрыс ой ма? Құндыз, Бота, сендер өттіңдер ғой бұл екеуіңде бұл отадан. Ондай жағдайда кәдімгі керісінше маған көңіл бөлсінші деп отырасың ба? Тек қана жігітің емес, достарың, жалпы жақын адамдарың. Жоқ әлде мазамды алмасыншы деп отырасың. Керісінше, Данияр, сен барынша көңілінен шығып, барынша жанында болу керексің. Ол отаға баратқан кезде, мен баратқан кезде, мен жанымда ешкім болмады, даже апарып, күтіп алып, операциядан таксимен көзім жұмып былай айтқан болатынмын да. Сол кезде қатты жалғыздықты сезіндім. И құндызда түсініп отырмын, бәлкім сондай күйде болған шығар, жай Шахмырза айтқан сияқты, терезесінен болсын, бір посылка болсын, кішкене бір жанында, или ол жақта палатаға кіргізе береді негізі, ондай не емес қой, больница емес қой, жанында отырып, бірге фильм көріп, сондай моменттерде сен оған қымбат боласың. Солай істегенде күшті болады. Оны мен ертесі күні құмызға жазған болатын, қалада жүрдім ғой кезде, адресінде айт, мен барайын депше, егер не керек, көмек керек болса айт, болмаса ертең шығатын болсаң айт, адресін жібер, алып кетейін деген сияқты. Құмыз енді жауап берген жоқ, бәлкім ұйықтап жатты ма, мен білмеймін, ойладым, бір қол босамай айтқан шығар, болмаса жауап қайтқан жоқ та, маған нақты осындай адрестемін. Нақты осындай жердемін, осындай уақытта шығамын. Нұрсұлтан сұрай салмайсың ба, біледі ғой. Негізінде маған дәрігерлер наркозға жатқызбай тұрып айтқан болатын, қасыңда адам бар ма сенің қазір оянғаннан кейін сенің кішкене көңіліңді аулайтын дедім. Ол кезде кішкене түсінбей қалдым да, мен наркозды осындай ұзақ уақытқа бірінші рет алып көрдім. Мен ойлаған жоқпын, оянғаннан кейін қуатынымды өйтіп екі сағат бойы өзім білмей ондай ештеңе білген жоқпын. Айттым, ешкім жоқ қасында, болмай ақ та қойсын, ешкімге бүйтіп жүк артқым келмейді деп айтқан болатынмын. Ол кезде анам келіп алған, бірақ мен үйімде емес, әпкем үйінде болды да. Сонымен оянғаннан кейін сондай ситуациялар болып қалды, және де мен ештеңе жасырып қалғым келмейді, тағы бір нәрсе айтамын. Сол көңіл бөлулер, көңіл бөлуге жата ма білмеймін, бірақ маған гүлдер келген болатын. Иә, байқадым сен салған. Иә, қызыл гүлдер, және де ол гүлдер әділеттен келді. Ол сенен емес па? Жоқ, мен Даниярдан деп ойладым. Бәрі солай ойлады негізінде. Мен салған жоқпын, кім келгенін, кім өйтіп көңілін білдіріп атқан ешкім айтқан жоқ. Иә, бір букетті салғанды есімде, және ойладым, о, жарайды, нағыз ер азаматтың дүниесін жасап жатыр, жарайсың Данияр деп. Сен емес па не жіберген? Жоқ, мен одан келесі күні жібердім, бірақ енді витаминдер деген сияқты жібердім енді, бірақ ол гүлді мен әділетті жіберді деп ойлаған жоқпын. Мен енді құндызға бір нақты нәрсе айтайыншы. Жаңа сіз айттыңыз ғой, бес саналы түрде деп. Енді құндыз айту бойынша ол маған хабарласқандарға хабарласқан болып тұрмын ғой деп отыр. Ол жарайды. Просто қазіргі таңда сіз өткенде сұрақ белгісімен бітті дедіңіз. Жалпы әділет кім саған қазіргі таңда? Иә, бұл өте заңды сұрақ, Данияр тарап. Данияр, сен өзің осы жерде айттың ғой, мен осы жерде саған бірден айттым ғой, біз бір бірімізді ақылмен таңдап отырмыз деп, әділет мен жүрегімде әлия. Мен осы сұрақты жалпы бұндай ойында айт, былай жалпы ойын ұнамайды маған деп айтқам да, мынандай вот эти игры мне не нравятся дедім да. Егер мен өткенде даже бірінші күні кездесіп сөйлескен кезде сен мені 100% білдің деп айтқым келеді, 90% бәлкім. Мен жайлы білесің, 90% сен Данияр танисың. А мен не үшін 90%-ке дейін өзім жайлы айттым, өйткені мен сендім да саған, мен толығымен ашылғым келді. Мен бір нәрсе бастасам, шын ниетіммен бастағым келді. Қыздың жүрегіне өтірікпен кіргім келген жоқ, былай айтқан кезде. Соны ашығынан айтқан болатын. Сондай бір таза ниетпен басталған нәрсе болатын. Әрине, бірінші күні менің эмоцияға беріліп сөз салғаным бәрі бір Құдайдың қалауы шығар бәлкім. Өйткені ол нәрсе бәрі бірде шаңның тозаңындай болса да жүректің түбінде жатқан нәрсе болатын. Сол нәрсе сол күні шыққан болатын. Өйткені солай болу керек болды да, яғни солай түсіндім.
Және де мен ең бастысы жаңағы гөл әрине құндыз оның барлығы бір внимание ғой. Дұрыс оның бәрі керемет. Бірақ мен сен үшін дұғада болдым расымен айтайын. Кешеде осы операцияға түскен күнде кешеде жатар алдында да жалпы бүгін ортаға шығатынымызды білдім. И не болса да хайырлы болса екен деп сұраған болатынмын. Сондықтан осы нәрсе әділет жүрегімде дейсін, білмеймін, мен бұл сұрақтың жауабын қалай тапсақ болады екен. Өйткені мен үшін қиындау нәрсе. Бір жағынан құнды жасырған жоқ қой, жүрегімде деп айтқаны да қазір кішкене дұрыс анықтама емес шығар. Былай айтса болады, әділет ұмытуға тырысып жатқан адам. Солай ма? Құндыз? Ұмытуға тырысып жатқан несі ба? Үйтіп айта алмайтын едім мен шақырса. Яғни дегенмен ұмытқың да келмейді. Тырысып жатқан жоқпын дейінші. Ұмытқым келмейді. Ұмытамын дегенде емес, ұмытпаймын деп те айта алмаймын. Тырысып жатқан жоқпын. Өйткені маған алдыңғы жеті өте бір ауыр болды. Ешқайсын ойлауға шамам болған жоқ. Әділетін де, Даниярды да ешкімді ойлауға мен шамам болған жоқ. Өйткені ең жақын адам мамам қасында болғаннан кейін маған қызық емес болды. Кім не жазып атты, кім не жеріп жатыр. Және де Даниярға айтып отыр ғой, мен құнызға толықтай ашылдым деп. Бірақ мен ашыла алмадым ғой ол күні. Және де мен өз-өзіме мүмкіндік беріп жатырмын дәл қазір. Даниярдың маған деген шынайы көңілін, енді ол сезім емес, ол нату емес, шынайы көңілін сеземін да. Сол себепте мен де оған сол нәрсені бергім келіп жатыр. Бергім ақ келеді сол шынайы көңілімді. Бұл бір белгі шығар, қараңыздар. Инелік келіп, көктемнің алғашқы күнін кеше ғана қарсы алдық. Инелік келіп, қолыма отырды. Көрдің ғой өзің ғой? Жарайды, отыра бер жан. Аха. Шақмырза, енді кім-кім, сіз мені өте жақсы білесіз ғой. Даниярдан да жақсы білесіз. Негізі Данияр білемін деп ойлайды, бірақ олай емес. Бірақ бір адамды ұмыту ол оңай емес негізі. Бірақ енді қарап тұрсаң, соншалықты естеліктер маған берген жоқ қой, бүйтіп адам ұмыта алмай қалатын. Бірақ та ол бір сәт қой тек қана. Сол себепте тырысып жүрген жоқпын, ойшымын ұмытуға әділетті. Мүлдем тырысып жүрген жоқпын. Бір орнын басатын дүниелер болмай жатыр. Өйткені бізде кездесу болған жоқ. Біз бір ақ кездестік сол күн, одан кейін мүлдем жолыққан жоқ. Және Данияр көңілін бөлді сол күндері, кәдімгідей витаминдерін жеріп, мен оған рахмет айтамын Даниярға. Бірақ бұл жерде мысалы Данияр қараш, сен айтып отырсың ғой, маған бұл ойындар ұнамайды деп. Бірақ мен бұл жерде ойын көріп отқан жоқпын Құндыз тарапынан, дейінші былай. Құндыз қалай бар сөйтіп айтып жатыр. Мысалы ол әділеттен келген гүл екенін жасырып қалса болады, не мысалы бейсаналы түрде үш адамға хабарластым, оның ішінде анам, Нұрсұлтан және бір құрбым деп айта салса болады, не еді, иә мысалы. Ол шындығын айтып отыр. Қалай болса да енді мен маған өткен жолы Данияр шындығын айтты, ашылды, мен де Даниярға өтірік айтып бірдемені жасыруға құқығым жоқ дегендей, иә. Бұл жерде ойын факторы бар болуы мүмкін, бірақ Құндыз тарапынан емес. Бәлкім әділет тарапынан. Өйткені Құндыз бен әділеттің арасындағы болған тақырып уже жабылғанына мен білуімше уже біраз уақыт болды, иә. Иә. Және жабылғаны да бір түсініксіз жабылды шыны. Жоқ, мен сөз тастап Құндыз операцияға түскен кезде неге ол пайда болды, неге сол аралықта қайда қалды сол кезде? Сол, осы сұрақ менің ойымша тек қана сен емес, жалпы кейбір қыздарды да, жалпы өмір сондай ғой, яғни өмір солай ғой. Мысалы бір ара қатынас құрып, кәдімгі ұмытқың кеп, бір жыл қиналып, әбден болды енді бұл адамды өмірімнен сыздым деген кезде отырып отырып өзінен өзі бір хабарлама жібереді. Не үшін дейсің де сондайда? Вот сол әділет жағынан болатқан ойынға мен кішкене қынжыламын да, өйткені жаңа таныстық тоқтап мына жерде тұрып өз-өзімен кетіп қалған эфирді көрдік. Одан кейін мен сөз тастағанның арасында интервал бойынша бір екі апта уақыт өтеді. Сол бір екі апта қайда қалды деймін да. Сол екі аптадан көп ау да. Екі аптадан көп болса да, ол неге ол мені күтіп жүр? Және әділет тарапынан болып жатқан ойын дегенге мен толықтай келісемін. Бұл ойын. Жоғалде, яғни ойын ба, жоғалде былай болады ғой мысалы кейде. Қырсығасың, үйтесің, ашуланасың, жаңағы
қайда кетеді бұл қыз түбінде бәрібір менікі болады дейсің. Ал қасыңа бәсекелесің келген кезде, яғни әй мына қызды қазір қолыңнан алып кетеді деген сезім келген кезде тыпыршып бастайсың да. Ал дұрыс қой, ғашық болып. Ол махаббаттан басталып жатыр ма, жоқ әлде эгодан басталып жатыр ма? Бұл негізі мүмкін бұл әділеттің эгоизмі шығар. Ол да болуы мүмкін, бірақ негізі бар ғой. Осындай, яғни неге бәсекелестік бар жерде, жалпы мен ара қатынас жайлы айтып тұрған жоқпын. Жалпы кәсіп жайлы айтайықшы, экономика жайлы айтайықшы. Бәсекелестік мықты жерде, түбінде тұтынушы жеңеді, өйткені жаңағы сервис, нарықтағы сапалы қызмет көрсету жаңағы үлгілері артады. Бәсекелестік жоқ жерде ол түседі. Бәлкім ара қатынаста да тура сондай шығар. Мысалы, бір қыз мен сені жақсы көрдім деп жігіттің жаңағы артынан жүріп көзіне мөлдіреп қарап тұрса, онда жігіт біраз немқұрайлық таныту мүмкін шығар. Ал егер сол қыздың жүрегіне таласып жатқан біреу немесе тағы да екеуі бар болса, біреу-біреуінен асқан сыйлықтар беріп жатса, онда оянасың ғой, қой тұра тұр, бәйгеден қалуыма болмайды деп. Бәлкім бұл бір сол адамзат жаратылысынан басталған бір инстинкт шығар, рефлекс шығар. Әділеттің өзінен сұрайық десек, оңғар тұр бүгін, әділетке қарсы хабарласамыз. Нәтиже қандай болады екен? Данияр айтқан, егер таныстық жалғасса, онда мен үміткер болып кетем деп. Ал жалғаспасашы, жарнамадан кейін. Осымен тоқтады, енді көрмегенім құндыз болсын, менің көрмегенім әділет болсын деген еді, бірақ біраз уақыт өтті арада, енді Данияр құндызға сөз салып жатқан кезде әділет те қайта пайда болып жатыр құндыздың өмірінде. Нақтылай кетсек, ота жасатқан кезде өзінің көңілін білдірген, гүл шоқтарын жіберген, және әрине бұл Даниярға ұнамай отыр. Маған бұндай ойындар ұнамайды деп жатыр. Мысалға мен де келісіп отырмын бұның ойын екеніне, және бұл үлкен махаббаттан емес, бұл бір эгоизмнен жасалып жатқан дүние сияқты. Бірақ бір жағынан Данияр бұл нағыз сын сағаты деп ойламайсың ба? Өйткені мысалы мен түсінетін едім, егер сендер құндыз екеулерің кәдімгі бір айтарлықтай ара қатынаста болсаңдар, жұп болсаңдар, немесе сол бір кәдімгі бір-бірлеріңе деген сезімдерің ашылып, серттер беріліп, кәдімгідей бір жұп болсаңдар, онда сен айта аласың, құндыз доғар бұның бәрін. Қанша жерден мысалы көңіл бөліп жатса да, ештеңені қабылдама, мүлдем бұл адамнан жаңағы қашып жүр деп. Бірақ бұл жаңағы таныстықтың ең алғашқы, ең бастапқы сәті ғой. Яғни бұл талаптарды қою кішкене әлі ертерек сияқты. Бұндай жағдайда қыздар керісінше сенің тарапынан, яғни жігіттің тарапынан күресті көргісі келеді. Шах мырза, мен ешқандай да талап қойған жоқпын. Біріншіден мен құндызға ғана айттым, оны бұндай нәрселер жалпы ұнамайды деп. Ол айтты, тек мен қал жағдайымды ғана білді. Бұл бір. Екіншіден, бізде өзіңіз білесіз, менің жеке түсінігім бойынша енді қазір таныстық жүріп жатыр ғой, бірақ үшінші адамның араласқаны ол бәрібір дұрыс емес. Ерсі, үшіншіден, егер қыз баласының жүрегінде басқа адам болатын болса, мен бәрібір ол үшін, менің түсінігім бойынша мен таласпаймын. Өйткені мен осы жерде қаншама нелерді көрдім, үштіктерді, мен сол кезде таңғалатынмын. Мен ешқашан да выборға түспеймін, өзімнің жеке түсінігім сондай. Мен таңдадым ба? Значит, ол мендік болу керек деген сияқты бір сондай не, және сол үшін қадамдар жасаймын. Мен выборға түсетіндей ондай дәрежедегі адам емеспін. Өзімнің ұстанымым сондай. Жүрегінде орны бар екен, және ол жүректен, тем более ол қыз оны босатуға жіберуге тырысып та жатқан жоқ болатын болса, онда мен айтқан кезде өзімнің жеке түсінігім бойынша ол жүрекке таласпаймын. Сосын егер ол қыз маған мүмкіндік бердім деді, және ол гүл жарайды, бір Мейірбектен сыйластық ретінде Нұрланнан келген болса түсіністікпен қараймын, бірақ жаңағы әділеттен келіп тұр, оны еще қабылдап тұр, маған мүмкіндік бере тұра, соны бір үйлеспейді де логикалық ақаулар келіп жатыр, неге ол қабылдайды деген сияқты. Жарайды, ол гүл достықпен келді ме әлде вниманиясы ма, түсінбедім. Мен үшін бұл үлкен қателік, мен үштік болмаймын, мен таңдаймын ба? Сол маған ғана болу керек болды. Мен ондай нелер ұнамайды маған, интригалар, ондай нелер. Ал бәлкім қыздың жағдайы ондай дүниелерді жалпы бір ойластыру, талқылау, қабылдайын ба, жоқ па деген сияқты дүниелерге мүлдем бір ойлануға жағдайы болмай, әйжерет келді ме, келді, қойшы. Есіл дерті жаңағы қазір енді ота деген өзің білесің ғой, яғни.
кез келген ота, кишигирим ота болса да, ол кадимги бир шегара, өмүр мен өлүмдүн арасындагы шегарага түшөсүң. Және ол шегарадан асып кетпеу үшін енді бір үшінші бір адамға өзіңнің өміріңді, денсаулығыңды бағыштайсың. Бұл әрине адамды уайымға салады. Бұл әрине адамды кәдімгі қалай бір отаның алдында адамның жағдайы деген кәдімгідей бір қорқыныш жаулайды үне бойын. Сондай сәтте бәлкім ойламаған шығар Құндыз, я мынаны алсам дұрыс бола ма, анау ренжіме, мынау ренжіме, бірің өліп, бірің қал, маған салса, аман шықсам болды деген сияқты жағдайға түсуі заңдылық және ол үшін жазғыра алмайсың ешқалай. Бірақ сен өмірі қыз үшін күресіп көрген жоқсың? Жоқ. Ешқашан? Ешқашан. Менде осындай бірінші рет осы қаншама мүмкіндіктер болды, енді ортада отырмыз мен. Шертіп тұрып таңдайсың болатын еді негізінде, бірақ мен өте ұзақ ойланамын бір нәрсеге басар алмай. Қыз үшін күреспепсің, жалпы өмірде басқа бірдеме үшін күрестің бе біреумен, бәсекелестікке түстің бе? Өйткені сен айтып отырсың ғой, егер қыз бірден мені таңдауы керек деп. Мына жерде мысалы қалай айтсам болады, лингвистік қателік те бар мына сөзінде, логикасында. Неге? Өйткені қыз мені бірден таңдау керек деген кезде, яғни сен бәрібір таңдаудың ішіндесің деген сөз. Яғни бір неше нұсқасы бар және сені таңдады. Ал мен таңдауға түспеймін деп отырсың. Яғни сені таңдаса, сен бәрібір таңдаудың ішіндесің. Ал мысалы жарайды, мысалы жеке кәсіп, орын, білмеймін, жұмыс орнында, басқа бір дүниеде бәсекелестікке түсіп көрген жоқсың ба? Жоқ, мен жетемін оған. Жоқ, ондай әрине болады ғой. Бірақ менің түсінігім бойынша осылай қалыптасып кеткен. Просто енді әрине ол мен таңдау керектен бір қатып қалған не жоқ. Просто маған мүмкіндік берді ма, ең болмағанда жарай жаңасыз айтып жатырсыз ғой, бір сондай операциядан кейін бір оны ойламағанда шығар деп. Құндыз, саған сұрақ, енді операциядан шықтың, есіңді жинадың, наркоздан шықтың, әділетмен сөйлестің ба? Әділет, маған бұлай гүл не де жібермей ақ қой деген сияқты нәрсе. Сол айтса, ескерту, өйткені мен Даниярды сыйлаймын. Ыңғайсыз деген сияқты, иә, ондай әңгіме болмасын деген сияқты, өйткені мен Құндыздың өзіне де айтқан болатынмын. Сол сондықтан мен Құндыздан нақты сұрап жатырмын. Маған андай әрине созуға да болатын еді, эфирден эфирге отыра беруге болатын еді, бірақ мен нықпын да, нақты жауап күтемін да тек қана сол. Негізінде қазір көбісі ойлап жатқан шығар, әділетпен кәдімгідей сөйлесіп жүр, махаббат болып жүр деп. Жоқ, әділет артық нәрсе жазған жоқ Шахмырза Камила ханым. Ол халың жақсы ма, естіп жатырмын деді. И және де бәрі дұрыс болсын сенде деп қана айтты, болды. Андай ештеңе айтқан жоқ. Мен ойламаймын әділет ойнап жүр деп. Тек жаңағы мүмкін менің жаңағы жүрегім сол адаммен ауланып жүргеннен кейін жан ашы ма екен білмеймін ол жағын, бірақ ойнап жүр деп ойламаймын және де ескерткен жоқпын. Жоқ, айтқан жоқ. Ескерткен жоқпын деп сұрағыңа жауап берді. Қызық, иә, естеріңізде болса, Данияр айтқан еді, мен жалпы белгілі бір жастан кейін махаббатқа аса қатты назар аудармаймын, өйткені махаббат болуы шарт емес сияқты. Екі адам ақылмен отбасын құрып, бір-біріне үйренісіп, содан кейін өмірге бала келгеннен кейін сен бәрібір ол адамды жақсы көріп кетесің, бәрібір бауыр басып қаласың. Сондықтан жүрекке ешқандай жаңа акцент салмай, ақылмен таңдау керек деп айтқан едің сен өзің. Және осы пікірталаста мен саған қарсы едім, бірақ қазір Данияр керісінше айтып отыр. Жүрегінде басқа адам бар болса, онда қанша жерден ақылмен таңдасаң да мен ол таласқа түспеймін дейді. Орынды ма, жоқ па, қалай ойлайсыз? Және Данияр бүгін тоқ етер нақты жауабын талап етіп отырған сияқты, Құндыздан жауап қандай болады жарнамадан кейін? Білесің деген кезде жай ғана қал жағдайын білейін де. Енді біз бөтен адам емеспіз ғой, яра қатынас жоқ, бірақ дос болып қалу керек қой. Сүйткен шығарма деймін да, мысалға біз оны қазір мына жерде талқылап отырмыз. Сіздер бірақ сөйлестіңіздер ғой одан кейін, иә, Құндыз әділет екеуі сөйлестіңдер. Сол кезде сұрадың ба, бұл гүлшоқтары ненің белгісі, не меңзеп жүрсің сен? Әй, сұрамады ау. Мен даже рахмет те айтқан жоқпын оған тіпті. Ну, мен атын атап салған жоқпын ғой, сөйлескен жоқпын. Жоқ, енді қыз баласы гүл көрген кезде сторисқа жаңағы салуға қол қышып тұрады ғой, бірақ сөйлесу керек еді. Бірақ Данияр, жаңағы сұраққа жауап беріш, мына жерде екеуміз кәдімгідей эфир сыртында да пікір таласқанбыз, сен тіпті ақыл ретінде де сұрағансың. Мысалы шәке,
мен кішкентай кезімде, жан мектеп кезімде, бәлкім жаңағы бірінші курс кезімде қыздың артынан жүріп кәдімгі аңдып, бір өліп талып ғашық болған сәттер болған шығар. Бірақ есейе келе ондай дүниелердің қажеті жоқ. Яғни, егер текті жердің қызы болса, түсінігі бар болса, екі тараптың ата-анасы бір-бірін жаңағы құда ретінде көріп тұрса, қалап тұрса, ақылменен сол қызды таңдап тұрсаң, онда махаббаттың қажеті қанша, ертең бала туғаннан кейін бәрібір махаббат пайда болады. Деген жігіт енді жүрегінде басқа жігіт, жаңағы орын басқа жігітке бұйырып тұрса, онда мен таласпаймын деген сияқты сөзді айтқаны бір түрлі негіз. Енді бұл нәрседе бір белгілі формуланы бекітіп айтқан жоқ мен, бұл менің жеке сондай ойым болатын. Бірақ сіз, жаңағы махаббат мәселесі ол бар болады да. Енді құндызбен байланысты нәрсе болғандықтан, құндызға не маңызды екендігі өзі өткенде постықта салған болатын, жүрек әлде ақыл деп. Сондықтан, егер оның таңдауы, оның емес, жалпы таңдауы жүрек болатын болса, жүрегінде өзінің жүрегі әділет деп айтып жатыр жаңаға. Мен де егер жүрегінде басқа адам болса, мен миллион гүл әкеп төксем де ешқандай да бір не жоқ болады, қалайтсам болады. Мәні қалмайды. Мәні жоқ болады. Бірақ мысалы қарашы, Данияр, ашық әңгіме болсыншы, ашық қыз келіп айтса, иә, менің жүрегімде әділет болды, бірақ мен әділетпен болашақ көрмеймін. Яғни әділетті таңдасам, өмірі күрес, яғни бітпейтін күрес болып кетеді, бітпейтін қызғаныш болып кетеді. Біз келісе алмаймыз. Иә, жүрегімде мен енді таңдамаймын ғой жүрек кімді таңдау керектігін. Өз таңдайды жүректің. Бірақ мен ақылмен түсініп отырмын, онымен болашақ жоқ. Ал сенімен болашақ бар. Мен ақылмен түсініп отырмын, сен маған болашақты сыйлайсың. Сен маған кепілдік бере аласың, тұрақтылық бере аласың. Сондықтан мен жүрегімде әділет бола тұрса да, сені таңдаймын, өйткені сенен болашақ көріп тұрмын десе, келісер ме едің? Әрине. Өйткені инстинкт болады ғой бәрібір, ол жүректі ең әуелі өзінің қолында ол адамды шығаруда, барынша одан отказ етуге, одан кейін менің тарапымнан сол жүректен орын алу несі болады әрине де. Яғни сенің қазір сұрап отырған құндыз, Даниярдың тілінен аударатын болсақ, әділеттің жаңағы ынталанған қадамдарын сен қабылдама болды. Бұл жерде ешқандай бір қиындық жоқ сияқты, егер ол адам саған керек емес болса, жаңағы өзіңіз айтып отырсыз ғой, бір екі түрлі мағына, жүрегімде сол, бірақ болашақ көре алмаймын дейді да. Нақты шешу керек сияқты, өйткені дәл құндызбен менің арақатынасымызда дәл нық болған дұрыс сияқты, өйткені біз бір жағынан сондай да жастамыз қазір. Бірақ қараш құндыз, қазір енді өзің сөйлеші, Данияр талап қоймайым деп отырып, талаптарды жаудырып тастады саған деген кәдімгідей. Бұл талап емес, бірақ сен деп, былай. Не, қалай өзіңнің ішкі сезімдеріңді? Бір жағынан сен айтуыңа болады, мен неге бірдеме таңдауым керек? Маған талап қоятын, таңда дейтін сендер кімсіңдер? Негізінен шахмат жайын сіз бір екі дүние айта кеттіңіз ғой. Екіншісін бірден бастай кетейін. Жаңағы сенен болашақ көрем, сенмен болашақ көрем, сол себепте сен ақылмен таңдап отырмын деген секілді қылып айтып, не үшін ол соғып отырсыңдар? Сөйтіп айтса, егер де жаңағы келісер ме едің дегендей, мен өйтіп айтатындай да дайын емеспін. Неге? Өйткені мен Даниярмен бірақ күн сөйлестім жігіт ретінде. Мен оны болашақ жарым ретінде әлі көремін, болашағымды осы жігітпен елестетемін, және де болашағымыз күшті болады, жарқын болады деп айта алмаймын, өйткені мен әлі Даниярды толықтай танымаймын жігіт ретінде деп тағы да айта кетейін. Сол себепті де Данияр, сен өзің де шынымен де айттың ғой, сен білдің оны, сен қалай білмедің, что әділетті әлі толықтай жермегенімді сен біліп тұрып сөз салдың ғой негізінде. Мен білмедім дегенге сенбеймін. Оны бүкіл халық біледі, оны бүкіл қатысушылар біледі, сен ғана сол моментті пропустил, или сен ол нәрсені просто елегің келген жоқ па, мен соны түсінбей отырмын. Мен бір нәрсеге проще қараймын. Тоқтады ма, тоқтады болды. Мен мысалы, егер арамызда тоқтаса, 1050% беремін, мен сенімен қайтадан үстіп кедергі жасамаймын, егер басқа біреумен арақатынас құрып жатқан болсаң. Сондықтан менің түсінігім бойынша сондай, тоқтады ма, тоқтады болды. Солай шығар деп ойладым мен. Дальше ары қарай бір нәрселер болып деген сияқты, өйтіп менде арақатынастар болмады емес, болды. Тоқтады ма, тоқтайтын, все. Яғни кесіп тастайсың, болды, ауырмайды.
Ярине, үткені, мынандай нәрсе бар ғой. Сен ол ол адаммен болған арақатынасын дәмін сезін, қателіктер болды деген сияқты. Ондай қателіктер қайталанбайтынына ешқандай кепілдік жоқ деген сияқты ғой. Бұл жерде былай ғой, мысалға, білмеймін, құндызға бұл мәселені кесіп тастау оңайырақ болу керек сияқты. Үткені әділетпен бір анау айтқандай арақатынас болған жоқ. Сіздер тіпті кездескен де жоқсыздар ғой. Не бір жетіскен кездесу болған жоқ, не бір отырып сырласу болған жоқ. Ештеңе болған жоқ. Екеулеріңіздің араларыңызда болған нәрсе ол қысқа уақыт ішіндегі толған түсініспеушіліктер және ұрыстар болды. Солай емес пе? Мен жеке өз басым. Ұмыта алмайтындай қандай сәттер бар ол жерде? Иә, Камила ханым дұрыс айтасыз, соны есіме түсіріп отырмын. Бұл бір екіншіден мен де бір арақатынастарда осындай қазақшасын білмеймін, бір токсичный отношения дейді ғой. Менде ондай отношениялар болмаған. Менде бәрі адекватный болатын негізі. И менде құндызбен де арақатынас болса, түсіністікпен адекваттық тұрғыда қараймын көп нәрсеге. Сол жағынан ұнамай жатыр ма саған құндыз? Сен енді жаңағы токсичный арақатынасты сүйетін жандардың бірісің ғой. Біз онда абьюзер дейді, мен проще қараймын. Ол сұрақты мен өзіме де қойдым. Өзіме де қойдым, мен бұрдым бітеліп жатыр. Вроде бы керемет кездесулер болған жоқ, бір есте қалып қалатындай деп. Бірақ та адамды ұнатып қалу үшін, және де, я сол ұнатып қалу үшін керемет кездесулер, олар маңызды емес екен мен өзім түсіндім да. Бір момент қой сол, бір ауыз сөз сөйлесіп қалғанның өзі сен үшін бір басқа әлем болып кетеді де, и сол моменттерді ғана. Мен жамандарды емес, тек 5 минуттық болсын жақсы нәрсені мүмкін есте сақтап қалған шығармын, сол үшін ғана ұмыта алмай жатқанда шығармын. Сақтағың келіп тұрған шығар, иә бәлкім. Иә, әйелдер ай, әйелдер ай, қандайсың деген келеді де. Мына жерде өткені есімде, сен немене мына жақта ақталуға келеді ма десем, маған айғайлап келдің ғой, сен не деген сұмдық деп. Әділет мына жерде кәдімгі менің отаға туған бауырым жатып жатыр деген кезде, енді ота жасаса өзіне жасады, менің не қатысым бар деген сияқты сөздерді айтып отырған қыз сол кезде, енді әрі сенің бетіңе қарамаймын деген сияқты интонациямен. Қазір енді бір жақсылықтарды есте сақтай. Мен бұл сұрақты негізі логикалық тұрғыдан сен дұрыс қойдың, Камила, бірақ бұл жерде әйел екенін ескеру керек. Сіздер жақсы көресіздер ғой сондай түсініксіз дүниелерді, жалпы бір қиналып жүргенді, бір өміріңде бір мәселе жоқ қайғыратын болса, қолдан жасап мысалы оны, содан кейін қолдан жасап алғаннан кейін соны неге жасадым деп қайғырып, жасамасам тағы да болмайтын еді деп тағы да қайғырып. Менің ойымша бар ғой, құндызға біреудің қажеті жоқ өмірін қиындату үшін, өзіне өзі жеткілікті сияқты негізі. А құндыз? Шақмаза, соңғы кезде қатты бәрі қарбаласып кетті де, қазір миымды қорытып жатқан жоқ. Бұл жерде де биполярный расстройство сияқты да, сен маған керек емессің, кет барары, қайда кеттің деген сияқты. Қайда кет, неге кетесің, мен кет дегенде кетпе, сен немене менің тілімді ала бересің, кетпе десем қайлы отырсың ба деген сияқты бір миды жаратын дүниелер болып жатыр да. Иә, мына жерде бұны комментарий, бұны кәдімгі бір пікір қосатын қыз жоқ екен. Кенжеден сұрайық, Нұрланнан сұрайық. Жоқ, құнды сен әлі наркоздан шықпадың ба білмеймін. Мына жерде кәдімгідей өшіп отырсың да, әділет болған кезде сен кәдімгідей тіріліп кетесің да, ал Даниярдың қасында өшіп отырсың, білмеймін не болып қалғанын, әлі определяция ете алмай жатсың ба. Барынша айтып жатыр, мына әңгімелеріне уже ұйқымыз келіп жатыр конкретно. Жоқ, былай не жалпы? Нақты ештеңе айтпайсыңдар, тек қана мыжып бір нәрсені қайталай бересіңдер болды. Жоқ, жалпы былай Даниярдың... Әңгімемнен сен ұйқың қанбай қалуы мүмкін, бірақ сенікінен менікі точно ұйқым қанады екен, жауызым жауап отырсың. Жалпы негізі Даниярдың айтып отырған әңгімелерінің бәрі бір кішкене қисынға келеді де, бірақ құндыз сен жалпы өзің түсініп отырсың ба не істеп отырғаныңды? Былай мысалы бір қыз мен сені жақсы көретін сияқтымын деп айтатын болса, ол жігіт негізі бүйтеді да, просто тиіп қашып қызды жындығы болып отырып жүре береді. Сен де өзің былай жындығып жүре бересің. Негізі былай өткенге өкіну үшін емес, сабақ алу үшін дейді, сен сабақ алуың керек еді. Жалпы енді болашаққа жаңа мұрын, жаңа Қазақстан, жаңа арақатынас деп сен алдыға басып кетсің. Жаңа мұрын, жаңа Қазақстан, иә, балдасы. Иә, мен айтқым келеді Даниқа, негізі құндызға әділетті ұмыттыратын адам керек қой, бірақ мынандай түрмен ол болмайды ау. Себебі сен шахмырзаларға айтып жатсың, әділетпен сөйлесіңдерші деген сияқты. Сен жігітсің ғой, өзің айту керексің әділетке, не үшін сыйлық жібересің, не үшін внимание жасап жүрсің. Олар да бәрібір еш нәрсе болмайды ғой. Әділет менен мүмкіндік сұрап жатқан жоқ қой. Әділет маған өзін жүрегін ақтарып айтып бірдеңе айтып жатқан жоқ, маған қайтып келші деп айтып жатқан жоқ ол мүлдем. Мен мың жерден әділетке бір нәрсе айтайын, балназым, бұл жерде қыздың несі болады өзінің таңдауы.
Өзің бағаламайтын жігіт па? Тоқтай тұршы. Өзің бағаламайтын кім сөйлеп? Бәрілерің жағаласып жатсың ба? Эй, қатты сөйлесеңдерші, естілмей отыр ғой. Мен шынымды айтам, балдасым, сен сөйлеп жатқанды мен де аңғармай қалдым, негізі бар ғой. Сосын айтқым келеді, есіңізде ма, біреулер болды ғой? Болды ғой біреулер, маған оның ұнатқаны, жақсы көргені ұнайды деп бір жігіт айтып еді ғой бізде. Соны есіме түсіре алмай жатында жаңа Нұрлан айтты, жайт айтпай қойын кім екен. Бірақ Әділет сондай типаж сияқты, Құндызын оны жақсы көргені ұнайды, бірақ өзі непонятный адам болып тұр ғой қазір, моральна дайын емес сияқты үйленуге. Және де Құндыз просто ара қатынасты өте қатты қалайды да, сондықтан Әділетті солай ұнатып қалған. Бірақ Даниярға егер де симпатия болмаса, осыған дейін не үшін ұстау керек Даниярды, егер де симпатия болмаса? Мына жерде бар ғой, кім Әділет, сен оны дуалап алған ба, манипулировать етіп тастаған қызды, өзім бағаламайтын ер азаматты әлі айтып жатыр. Причем тут Әділет дейді? Әділет сені жақсы көрмейді, бір емес екі рет сені тастап кетті да, сонда да сен оны бағалап, соны күтіп, жақтап отырсың. Сен өзіңді маған білетін қызсың ғой, Құндыз. Енді Ағнұр қыз айт. Қыз айту керек қой, жалпы болды. Бандау керек те айту керек, или болмаса сөйлесу керек, болды. Ара қатынас бітті, ештеңе жоқ. Данияр бізге токсичный, реалист. Тоқтады ма? Тоқтады. Значит, шынында болды, ештеңе жоқ деп. Бірақ Әділет тоқтамайды. Не себепті? Өйткені жүрегінде адам бар деп ойлайды да, үмітті. Үмітті болғаннан кейін ол тоқтамай сондай бір іс-әрекеттер жасай береді деп ойлаймын. Түсінікті, Мадина. Мен ойымша, неге бағанан бері екеуін әңгімесін тыңдап отырмын, негізі бір болайық не үшін осындай махаббат нәрсесін талқылау үшін ешқандай ұйқы келіп отырған жоқ. Наоборот, интересно болып отыр маған. Екі жігіттің қандай да бір таласы. Және де мен айтқым келеді да Даниярға. Данияр, сен егер таласпаймын, мен қол жеткізбеймін десең, сен әйелсіз қаласың. Және де мен бір айтатын нәрсем, сен былай дейсің да, Құндыз, сен неге стоп қоймадың, неге сен звондаған кезде мына гүлді не үшін жібердің деп айтпадың дейсің. Ол ондай онымен сөйлесетін состояниеде болған жоқ біріншіден. Екіншіден, сен еркексің ғой, соны қазір біліп тұрсың, оның алдында да білген шығарсың, барып неғып еркекше сөйлеспеске, неге қыздан сұрай бересің? Соны айтшы. Жоқ, ол қалай айтса болады, қыздың өзі жүрегімде деп тұр, гүлді қабылдады, одан кейін де мысалы айтпадым деп отыр да, есімді жиғаннан кейін. Бірақ Данияр, оның қыздың айтқанының не қажеті бар? Сен емес пе еркек? Ол қызға өзінің еншісіне бересің, олар содан кейін кімді таңдайды, нені таңдайды. Өмірде сол да маңызды ғой. Мысалы мен өз тарапымнан жасай алатын дүниелердің барлығын жасадым. Ары қарай қыздың таңдауында болды. Мен енді бұдан артық ештеңе жасай алмайтын едім. Қыз мені таңдамады, жарайды, бопты деп жүре бересің. Бірақ сен мысалы, мен оны не үшін жасаймын? Қыз бәрібір басқа біреуді таңдау мүмкіндігі болса деген сияқты дүниемен өмір сүрсең, шынымен де қызсыз қаласың. Бұл жерде Әділеттің өзі болмағаны қиындау болып тұр, бірақ не по-пацански болып тұр да оныкі. Ол егер түсінігі бар. Иә, соны неге Әділетпен сөйлеспейсің? Мысалы Әділет досым, мен міндетті түрде барып төбелес деп тұрған жоқпын ғой. Жоқ. Мысалы Әділет, Құндыз, саған жылауға болмайды, мүлдем болмайды жылауға. Мың жерден айтқанмен Әділет оны қалай айтсам болады екен, оны түсіндірмей түсіну керек еркек адам деген. Оны түсінбей жатқанда түсіндірудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Кем дегенде айтқан болып есептелесің. Мысалы келіп, бауырым, әй бауырым, бергеш, Құндыз саған жарайды, жұбың ба жұбың емес пе, әйтеуір бір бөтен адам емес қой, иә. Қазір мен отырмын қасында, иә. Сенің қазір мынандай жасаған әрекеттерің бекерден бекер қызды ынталандырып жіберуі мүмкін. Сен бәрібір оның қасында болмайсың. Мен де болмайтын шығармын, бірақ мына әрекеттерің Құндыздың жүрегін жаралайды. Өтініш жасамашы ондайды, мен сенен өтініп тұрмын деп айтуға болады ғой. Шақ мырза, оның гүлдің мәселесін біз қазір ғана естіп отырмын. Құндызға назар аударайықшы. Құндыз, саған жылауға болмайды, мүлдем жылауға болмайды, тоқтат. Өйткені жыласаң, бетің ісісе, көзің ісісе, ол мұрының деформацияға ұшырауы мүмкін, тоқтат. Сен қазір не үшін жылап отырсың? Жылаудың себебі неде? Не болып тұр? Менде қазір шынымен де ақыл мен жүрегім қатты күресіп жатырған уақытым. Бірақ егер
Adalet jüreğinde bolsa son kere ortada oturgan kезде nege ol jigitti quu jiberdin deşe? Jılıp jiberdin qoy onu ortada oturgan kезде. Men sol kезде oylagan bitti. Tüsündi au Kunduz. Endi jolatpaydı au Adaletti dep oylagan edim. Ol naqtı bir jürektegi mahabat pa joq alde reniş pa? Senin de bir egoñdı tırtıp kettim ya elde Adalet. Ben dal kazı Daniyar'da tüsünü oturum neksinde. Adalet'ke qatıs deştengege ışkanda sıraqa jawap bere almayım. Bırak дәл қазір әділет тарапынан айтылған сөздерге кішкене келісім келмей отырым, ойнап жүр деп ойнайтындай қыз ақтың сөзі көңіліме қатты тиді. Өзіңді бағаламайсың дегендей. Бұл жерде бәріміз махаббат аңсап отырық қой. Сендер бәрің қыздар, особенно мен айтсам бола ма? Бұнды сәлем танысып та үлгермедік әлі. Бәрі қазір особенно қыздар кеп қондызға жабылып отыр да, сендер өздерің білесіңдер ғой, қыздың логикасы деген кішкене анан бір ойлайды, мынан бір ойлайды деп. Қазір ол алдында да мысалы жылатпасаңдардай отыр, и қазір бәрің үндемей отырсыңдар. Мысалы енді қосылып бәріміз жыламайтын шығармыз, құрсын өмір өтіп отыр. Жоқ, сендер мысалы қондызда мына жерде бар ғой, қондызға айтқан жоқ. Жігіт мынаяқтан шығарындаршы мен, шығарындаршы мен деп өзі қиналып кетіп қалды. Мысалы Әділет бір емес екі рет тастап кетті да. Зачем ондай жігіт? Сен одан да лучше жігітке лайықтысың. Кезінде әйгерімге де өстіп айттық қой, одан да мықты жігітке Дидарға үйленді мысалға. Сол сияқты ұмыту керек. Сен өзің жүрегіңе жібермей атсын ана кімді, Әділетті. Жіберсең басқа жігіт табыла қалады, болды. Нет, Данияр емес, білмеймін, Данияр мен ол лайықты деп ойлаймын. Сырттан жарасасыңдар, бірақ мінездерің келіспейді екеуіңнің. Иә, Даниярдың тарапынан бір кішкене мен жаңағы қыз үшін күреспеймін, өмірі деген сияқты ұстаным, бәлкім шынымен де сені ғана емес, талай осы ұстанымды ұстанған адамдарға бір кедергі болып жатқан сияқты өмірінде. Өйткені ол сен үшін бір ұстаным болып көрінгенмен, қыздың көзінше бұл әлсіздік. Менің Шақмырза олай емес, мәселе бір қызға внимание бөлмеуде емес. Просто мен түсінігім бойынша жаңағы нәрсені айта кетейінші, енді Әділеттің тарапындағы гүл мәселесі одан кейін жүрегімде деп отқан мен бүгін қазір естіп отырмын. Расымен Әділет талай көріп жүр ғой осы жерден. Просто сыртқа былай үйстіп айтып жатыр, үйстіп айтып жатыр деген әңгімелерді ғана жазатын маған адамдар болды. Бұл бір. Екіншіден мың жерден сен қаншама махаббаттық историялар бар ғой, бәрібір жүрегіңде бір адам болса, оны Шақмырза сізбен толық келісем, әрине махаббат та болу керек. Бір адам болса, сен оны айтып отырмын ғой, қой тауды қобыртса, сен оны жүрегіңнен ала алмайсың ба, ала алмайсың ба? Неге, Данияр, бізде әлде мысалдар болған жоқ па студиямызда? Кім айтты саған оны? Болды ғой. Жоқ, оны кім айтты? Сен де мысалы мынандай дүниені жаңа бірақ ауыз сөзді дұрыс айттың. Махаббат мәселесінде ортақ бір формула жоқ. Ол әр жағдайға байланысты, өте өзгеруге жаңағы өзгеру ықтималдығы жоғары факторларға байланысты. Нәтижесі де өзгеріп отырады. Сен мысалы келіп, егер қыздың жүрегінде біреу болса, ол қызға ешкім жақындамаңдар, өйткені бәрібір ол соны ұмыта алмайды деген сияқты қағида жоқ. Сенікі де дұрыс болып шығуы мүмкін, бірақ сенікі дұрыс болмай да шығуы мүмкін. Бұл жерде махаббат мәселесінде қашан да тырысып көру керек. Яғни қашан да оны сен тырысып сол жолды жүріп өтпегенше нәтижесін 100% кепілдік бере алмайсың қандай болатынына. Сол үшін қыздар жігіттен жауынгерді күтеді. Яғни не болса да көрем, мені алда өлім күтіп тұрса да көрем, іштен етпейді. Бару керек, бұл жолды жүріп өту керек. Иә, Шақмырза, сондықтан ал сен мысалы мә мына жолдың түбінде қауіп болуы мүмкін ғой, одан да бұлай жүрмей қояйық деп сияқты талқылап отырған жігітті көріп отырмын. Бәлкім менің бір түсініктерім де дұрыс емес шығар, бірақ бізде солай не қалыптасып кеткен. Бұл бір. Екіншіден де жаңағы Әділетке байланысты ақпараттарды дәл қазір өзіме жеке естіп отырмын Құндыздың аузынан. Енді бүгін міне енді Әділеттің болмаған қиын, бәлкім жақсы да шығар, бірақ Құндыздың тарапынан егер нақты айтылса, жоқ, Әділетке шанс жоқ, болмаса жаңағы Әділет екеуміз тек қана осы жерде бір әріптеспіз деген сияқты бір нететін болса, сен мен дальше тырысып көремін деген сияқты бір сондайлар болатын болса, мен әрине дайынмын. Өйткені егер ол жоқ, бәрібір Әділет
мен ұмыта алмаймын деген сияқты болса, мен бір мән жоқ сияқты. Ода күресуге деген сияқты ғой. Өйткені бұл жерде двигатель бізде құндыз болып тұр ғой. Жарайды, құндыз, әділет пен екеулеріңнің таныстықтарын қайтадан жандану ықтималдығы бар ма? Мен ойламай айта бер, құндыз. Менің көңіліме де қарама, маған Данияды ренжіп қалады деген де нетпе. Өйткені мен бұл нәрселерге адекватты тұрғыдан қараймын. Мен шынайы болғанды қалаймын. Ешкімнің жүрегіне қарамай қой. Бұл таңдауда емес, мен таңдауға түспеймін, айтайын. Просто өзің жүрегіңде не бар, соны айт. Бұл жерде мен ойлаймын да, мынандай сөз бар ғой, мен сені, сен оны бағалайсың дегенше. Бұл жерде мен екеуіңді түсініп отқан жоқпын. Сен құндызды жақсы көрсең, не үшін салған историясына қызғанып, не үшін бара алмайсың сен оған? Не үшін соңына дейін до конца қуалап жете алмайсың сен? Сен жақсы көріп отқан жоқсың ғой құндызды. Есе жақсы көрсең, неге дәлелдемеске соны? Дұрыс айтып отыр ғой. Мына жерде әуелгі бастан логикалық ақаулық кетіп отыр. Өйткені, иә, шынымен де ара қатынас махаббат үшін күрес болу керек, егер махаббат бар болса. Егер махаббат жоқ болса, мен сені қазір түсіндім, Данияр, осы сөзіңнен кейін. Яғни сен құндызды ақылмен таңдаған ыңғайлы бір нұсқа ретінде қабылдадың. Ал әділет факторы бұл нұсқаны ыңғайсыз қылып отыр. Сондықтан енді ақылмен саралап сен құндызды енді ыңғайсыз бір нұсқа ретінде көріп тұрсың да, басқа ыңғайлы нұсқаны іздей берейін деп отырсың. 100% сен келісіп отырмын. Өйткені махаббат бар болса, мысалы қалай, ақылмен таңдаған кезде сен ыңғайлығына байланысты таңдайсың, иә? Мына қыз қазір маған ыңғайлы. Ой, мынау жігіт жақсы көреді екен ғой оны. Жүрегінде бар екен, иә? О, онда ыңғайсыз. Так, мына қыз ондан ыңғайлырақ деп жүре бересің. Ал махаббат болған кезде не ол, не ешкім. Бітті. Өл, тіріл, мен не сенің қасында бақытты болам, не сенсіз бақытсыз болам. Ал мен бақытты болу үшін, білмеймін, кешіріңдер, артұрыңдар, не осы күрес жолында өлем, не жеңілем. Бітті. Бірақ берілмейм. Деген сияқты қағиданы тек қана махаббат оятуы мүмкін. Сондықтан мен Даниярды қазір түсініп отырмын. Ол сені жақсы көрмейді, ол сені тек қана ыңғайлы бір келін үлгісі ретінде көреді. Жаңағы сұраққа жауап берші, әділетпен таныстықтың қайтадан жандану ықтималдығы бар ма? Ол сұраққа жауап беретіндей әділет маған ұсыныс тастап жатқан жоқ қой. Мен ұсыныс тастамаса да сенен құндыз сұрап отырмын. Сен құндыз ұсыныс тасталды деп ескерсең де. Жақмыза, дәл қазір сіз Данияр өз аузынан шықпаған сөздерді бір жақсы бір оған жауап ретінде салып беріп отырсыз да, и және де Данияр өз ойын сөйлеп отқан жоқ мүлдем. Егер де дәл осындай ситуацияда қазір маған әділет келіп, давай лучше менімен таныс дейтін болса, иә, мен әділетпен танысатын едім. Егер де Данияр бұндай әңгімені бүйтіп андай қылып, құндыздың жүрегі бос емес қой, қалай айтсам екен, мен дальше күрескім де келмейді деген әңгімесі болмағанда, мен Даниярды таңдайтын едім. Келісемін, 100% әділ. Және де мен, қазір Ақнұр айтып отырсың ғой, сен жаңағы өзіңді бағаламадың, бағаламайсың деп. Мен ойымша өзін бағалайтын қыз ғана ыңғайлы қыз болуға келіспейді. Мен ыңғайлы қыз болғым келмейді Данияр үшін. Және де мен басында айтқан болатынмын Данияр саған. Мен ақылмен қосылмаймын, ақылмен танысып көруім мүмкін. Бірақ та бәрібір де жүрегіме сен кіре алмасаң, онда мен сені бақытты қыла алмаймын. Өйткені ол отбасын бақытты болатын қыз баласы, бақытты қылатын қыз баласы емес па? Негізінде, иә, бір-бірімен взаимно болуы мүмкін, бірақ та мен жүрегіме кіре алмаса, жүрегіме кіруге тырыспаса, ниеттенбесе, жай ғана ақылмен ғана бірге болғысы келсе, мен олардан бірге бола алмаймын. Сонымен жауап қазір естілді. Данияр бұны әділет жүрегінде екен деп қабылдаса, таныстық қазір тоқтаса, онда Данияр дегенменен жобадан шығып кетуге дайын ба? Жоқ, әлде онда мен өз үміткерімді күтем деп қала ма? Жауап жоқ па, иә ма? Қалай түсіндіңіз? Жарнамадан кейін нақтылаймыз. Сондықтан білмеймін мен енді, махаббатсыз қосылу дегенді Абайдың өзі айтып кеткен. Жалпы әлемнің екі ұлы жаңағы ақыны осы жағдайды керемет сипаттаған сияқты, иә? Абай айтады, махаббатсыз дүние бос, хайуанға оны қосыңдар дейді. Яғни адам баласы болғаннан кейін түбінде махаббатты аңсайды. Иә, сендер айтасыңдар, иә, аттастырып, алып қашып, ата-аналардың разылығын алу үшін үйленгендер көп қой, балалы шағалы болып жатыр деп.
Эстериңизде болсун, балалы шагалы болуу мүмкүн. Жаксы отбасы болуп көрүнүү мүмкүн, өйткени биздин казакы болмуста жаксы көрүнүү маңызды. Бирок мен сизге айтайын, сиздер жаксы көрүнүп жүргөн адамдардын жабык эсиктердин артында түндө уюктардын алдында жан таласы кандай болуп жатканын билмейбиз. Өйткени биздин улуттук код сондай, биз жаксы көрүнүүбүз керек. Сол себепти кредитке алып той жасайбыз. Сол себепти жанагы өзүбүз жалдамалы пәтерде турсак та, жаңы соңгу модельдеги телефон алабыз. Өйткени жаксы көрүнүү керек бизге. Ал негизинде балалы шагалы болуп тур, бакытты кой деп саган көрүнген менен түндө уюктардын алдында кимди аттеген ай деп эске алып жататыны ол бир Алланын өзүнө маалым. Сондуктан махабатпен кошулу керек деп ойлойм. Ал Пушкин айтат: "Чем меньше женщину мы любим, тем больше нравимся мы ей." Яғни әділеттің жағдайы да сондай шығар. Сондықтан енді Құндыз жауабын берді. Бұл не деген жауап? Яғни қалай қабылдадың бұны, Данияр? Және бір сұрақ, егер қазір таныстық тоқтап жатса, онда үміткер қабылдайтын қатысушы қатарынан қаласың ба, жоқ әлде дегенменен болды, мен осы махаббат майданындағы күресімді аяқтадым деп кетесің бе? Бұл енді сенің өзіңнің жеке ойыңды сұрағым келді. Шақ мырза, мынандай ғой, жаңағы сіз айтып отырсыз, махаббатпен қосылған деп, әрине ол дұрыс, бірақ менің жеке тұлға ретінде менде мынандай болып қалыптасатын сияқты. Құндыз мен біріншіден бірден үйреніп кетейін деп жатқан жоқпыз. Танысу, анау-мынау, сол жәймен-жәймен махаббатқа өрбейтін жолды ұсынған болатынмын. Махаббат болады әрине, болмайды емес. Өйткені оның барлығы теориялық сөздер, махаббат және ақыл деген сияқты ғой. Бұл бір. Екіншіден, бір нәрсе қынжылтып тұр. Құндыз жақтан, енді Құндыз көбінесе өзі таңдау жасайды да көбінесе, өйткені өзі ұсыныс білдіреді деген сияқты. Қазірде әділетке де өзі де бір кішкене не қалдырып кеткен сияқты болып тұр маған. Есігін тарс жаппай ашық қалдырған. Иә. Үшіншіден, мен үшін мәнісі жоқ сияқты танысып, ары қарай танысып жалғасудың деген сияқты. Бұл өйткені неге? Өйткені мен айтуыма болатын еді, бұлай жоқ, мен до конца барам деген сияқты. Бірақ біз ортада отырғаннан кейін, тем более әділет алыстағы адам емес, жанымызда жүреді. Бұл айналып келе береді, келе береді. Әрине, солай болады. Бауыр басып қалғаннан кейін уже мен мың жерден көңіл бөлейін, ол жүрегінде әділет болса да, ол тем более тырысып жатқан жоқ. Айтамын да, не деген сараптау? Мен өзімнің ойымды айтып жатырмын, Шах мырза. Ол қате болса да, дым ренжімеңіздер маған. Жоқ, қате емес, бұл жерде сенің таңдауың. Ол айналып келе береді, келе береді, сонымен бауыр басып қалғаннан кейін де азырап кетуімізге кепілдік жоқ. Сол себепті таныстық тоқтайды. Мен үшін әрине, иә. Тоқтайды. Тоқтайды. Және жаңағы екінші сұрағыма жауап берсең. Иә, мен жобадан шығам. Сен жобадан шығасың. Махаббат майданындағы күресімді осымен аяқтадым деп есептейсің. Иә. Түсінікті. Мен айтамын да, негізі ешқашан ғашық болғанда және ашуланып тұрғанда берілген уәделерге сенуге болмайды. Мен ойлаймын да, Данияр, не деген сараптау жасады? Әдемі. Бәрі біріншіден, екіншіден, үшіншіден деп. Сол кезде Құндыз шығып «я» десе, және сол «я» дегеннен кейін бұл тақырыптар шықса, «я» дегеннен кейін осындай мәселелерге тап болсаң, онда не істейтін едің деген сияқты сұрақ мені мазалайды. Елестетіңдерші, Данияр келді, Құндыз, да, нет, мен келдім, тұрмысқа шығасыз ба? Шығам, болды, кеттік, Данияр. Асың кім бұна мәселелер? Онда не істейтін едің? Міне, осындай сәтте жауапкершілікте басқаларды жоққа шығады. Сондықтан үлкен сөздерді ашуланған кезде, жаңағы ғашық болып тұрған кезде үлкен шешімдерді қабылдауға болмайды. Эмоцияның негізінде ешқашан. Және мені таңғалдырып отырғаны Данияр осыны ескермеген. Өйткені қыз баласы эмоциямен өмір сүреді. Окей. Ер азаматқа бұндай дүниелер болмайды. Көрдің ғой? Түбінде кішкене сабыр, басыл, талқылап көр дегеннен кейін өзің бастап. Құндыз екеміз ғой ол. Құндыз екеміз. Уже бір жыл таныс емеспіз. Неге Құндыз деген сұраққа да жауап бердім? Енді қазір бас тартып отырсың ғой енді өзіңде. Құндыз. Құндыз, таныстық тоқтайды ресми түрде. Иә, қолдаймын, Шах мырза. Иә, қолдаймын, Шах мырза. Демек, Даниярмен қоштасатын сәт келген сияқты ма? Өйткені... Мен енді ойлаймын, Данияр мен үшін кетіп барған жоқ шығар. Ол өзінің бір... Жоқ, ол саған қатысы жоқ шығар, өзінің шешімі. Иә, ол өзім шешім, мен ниетім сондай болатын. Таныстық болатса, саған үміткер болып келісемін. Біріншіден, екіншіден енді...
Şunu gerek o şeyde oturganında biraz boldu. Ümitkerde kep atkan jokko, mänisi jok sıyaktı oturganın. Энди өз шешимин шешимине каршы чыга албайбыз. 2 жас түбүндө өздөрү шешүү керек. Не үчүн кирешет, не үчүн кирешпейт. А, әттең Данияр жайлы мына видеону көрсөтүп, кадимге адемы чыгарып салайын десем, биз негизи бүгүн таныстык жалгасса, эртең коштосабыз деп отурганбыз. Бирок энди азыр коштосууга туура келип тур. Бир адемы әвен койсаң, Даниярга рахмет айтсак, осы бирге өткөзгөн күндөрү үчүн өтө, өтө, өтө эрекше эсте каларлык катышуучу болуп калдың. Өкүнүчтү булай аякталганы, бирок баарынын кайыры бар деп ойлоймун. Түбүндө өзүң айтуучу эдиң кой, сыртта демек мени бактым күтүп тур деп. Рахмет Данияр катышуучулугуңа. Аман сау бул. Кеттиң. Иә. Эч качан өкүнбө алган чечимдериңе.